Open Talk бағдарламасының бүгінгі қонағы Алматыдағы Абай атындағы опера және балет театрының жетекшісі Ая Қалиева. Пандемия салдарынан театрлардың жабылғаны белгілі. Әйтсе де артистер ерекше онлайн жобалар дайындап, жұмыстарын жалғастыруда. Бұл туралы толығырақ Ая Қалиева айтып берер. Ая Жәкенқызы, қайырлы күн. Сәлеметсіз бе, Полина? Карантиннен бір-екі күн бұрын екеуміз мәдени шарада кездесіп, әлемді жайлаған қауіпті дертке сенбейтінімізді айтып, әзілдескеніміз есімде. Шутливо говорили о том, что будет, не верили в это. Но прошло буквально. Алайда сол кездесуден кейінгі 3 күннің ішінде бәрі өзгеріп сала берді. Театрлардың жабылатынын естіген кезде қандай күйде болдыңыз? Он вдруг закрывается не по вашей воле. Какие были мысли? Карантинге дейін үлкен жоспар құрып, қызу жұмыс деп жаттық. Театр репертуары алдағы 3 жылға белгіленіп қойған болатын. Көздеген жоспарды іске асыруға әзірленіп жаттық. Аяғасынан театрды жауып, карантинге шығу керек деген нұсқауды естігенде төбемізден жай түскендей болды. Барлық жұмысты тоқтаттық. Ең бірінші, театр жабылса, көрермен қайтпек деген ой келді. Артистер не істейді? Театр тек көрерменнің арқасында ғана өмір сүреді. Сахнаға шықпасақ, жұмыс істемесек, күнімізді қалай көреміз? Болашағымыз қандай болады? Біздің де отбасымыз бар. Еңбек етпесек, табысты қайдан табамыз? Театр көрермен мен сахна арасындағы махаббат пен құрметтің өзара байланыстың арқасында өмір сүреді. Жанкүйерлерінен айырылған сахнаның ертеңі қандай болмақ? Көрермен мен арадағы байланысты жандандыра аламыз ба? Міне, бізді осындай сауалдар толғандырды. Ойлана келе жұмыстың жаңа форматына көшуге бел будық. Пандемия кезінде 250-ден астам эфир дайындап, онлайн көрсетілімдер рейтингісі бойынша тамыды елдердің арасында 3-ші орынды елендік. Бұл рейтингте репертуардың жан жақтылығы мен көрермен саны ескеріледі. Алдыңғы 2 орында Ресейдің үлкен театры мен Беларусьтің үлкен театры тұр. Бұл жақсы жаңалық екен. Құттықтаймын. Бастапқыда театр ұжымы карантин туралы жаңалыққа іштей қуанғаны рас. Отбасымызбен демалып, тынығамыз деп айтып жатты. Шамамен 10 күннен кейін артистердің өздері алаңдап, хабарласа бастады. Еңбекке еті үйренген олар үшін 10 күн демалу таңсық нәрсе. Балет жетекшісі, қол қусырып отыра береміз бе? Жұмысымызды жалғастыра берейік. Әйтпесе бишілер бәрін ұмытып қалады деп уайымдай бастады. Вокалистерде, бізге кәсіби дайындық керек, даусымызды жаттықтырмасақ болмайды деді. Бәрі де жас, дарынды артистер. Күніне бірнеше сағат бойы жаттығатын балет бишілеріне дайындық өте қажет. Ұзақ уақыт билемесе, аяқ қолдары құрысып ауыра бастайды. Жасыратыны жоқ, театр ұжымы үшін бұл өте ауыр кезең болды. Біртіндеп артистер әлемді шарпыған дерттің қаншалықты қауіпті екенін түсініп, шыдамдылық танытты. Бәрімен сөйлесіп, сабыр сақтауға шақырдық. Расында да артистер күніне 6 сағаттан жаттығып дайындалуы керек. Әйтпесе, төзімділіктері төмендеп, қабілеттері шыңдалмайды. Дұрыс айтасыз, бишілер спортшы секілді үнемі жаттығуы керек. Бұл шараның уақытша екенін айтып, қолдау көрсетуге тырыстық. Алайда карантин мерзімі ұзара түсті. Науқастар саны артып, жағдай ушықты. Қазір онлайн түрінде жұмыс істеп жатсақ та, әлі күнге дейін жұмысқа шықпаған қызметкерлеріміз бар. Кейбірі пандемия жағдайына бейімделе алмай жатыр. Оларға мейлінше көмек көрсетуге дайынбыз. Артистерге жұмысқа шығу керек деп те айта алмаймыз. Қазіргі жағдайда олар күнде театрға келе алмайды. Осы орайда жаңашылдыққа бейім жастарымыз жайлы айта кету керек. Олар мәдени тоқыраудан шығуға мүмкіндік беретін бірнеше қызықты жоба ұсынды. Соның арқасында үйден шықпай бірнеше концерт бердік. Мұнымен қатар театр жұмысының бір күні жайлы «Готоп Лайф» деген жоба әзірледік. Жұмысқа топ-топқа бөлініп келетінімізді, қалай дайындалатынымызды көрсеттік. Қиындықтарға қарамастан, еңбектен қол үзбеуге тырыстық. Осындай көрсетілімдермен қатар шеберлік сабақтарын да түсірдік. Пандемия
театр өнерін басқа жолмен де дамытуға болатынын көрсетті. Көрермендердің сұрауы бойынша іріктелген әндер орындалды. Оларды компьютерге алдын ала жүктеп дайындадық. Үлкен ұжымның жетекшісі ретінде қоластыңыздағы қызметкерлердің көңілгейіне назар аудару керек. Шығармашылық адамдарының мінез болмысы ерекше нәзік болады. Олар өмір қиындықтарына бірден бейімделе алмайды. Табысынан айрылса, кез келген басқа жұмысқа орналасуы неғайбыл. Оныңыз рас, психолог секілді мінезін танып, қас қабақтарына қарауға тура келеді. Әр қайсысын қолдап, демеу білдіру керек. Ұжымдағы ішкі ахуалды тұрақтандыру жетекшінің міндеті. Пандемия жағдайында әртістерімізге бұрынғыдай толыққанды еңбек етіңдер деп талап қоя алмаймыз. Олардың күн сайын театрға келіп, еңбектену үшін біз қауіпсіздік шараларын қамтамасыз етуіміз қажет. Бастапқыда балет әртістері дайындыққа маска тағып, қолғап киіп келіп жүрді. Әзірлік кезінде үнемі қозғалатындықтан өте қатты қиналды. Ауа жетіспей, бастары айналып тұрса да, жаттығуларын тоқтатпады. Көркемдік жетекші педагог Гүлжан Түткібаева карантинге қарамастан жұмысқа келіп, онлайн шеберлік сабақтарын өткізді. Шағын топ жинап, дайындықтар ұйымдастырды. Бишілер маскаларын шешпей жаттықты. Қатты қиналмасын деп, дайындық бағдарламасына өзгертулер енгіздік. Жаттығуларын жеңілдетуге тырыстық. Артистер мен вокалистер жұмысқа кіргенде дәліздерде маскамен жүреді. Ал әзірлік кезінде масканы шешіп ән айтты. Дайындық аяқталғанда оларды бірден шығарып, бөлмені желдетіп, арнайы тазалық шараларын жүргізетінбіз. Кейбір әншілер бойыма қан жүгіріп, даусым енді ғана шыға бастады. Тағы да жаттығуым керек деп ренжейтін. Осындай жағдайларды реттеудің арқасында адамдардың тілін табуды үйрендік. Театрда үлкен хор бар. Бірақ қауіпсіздік талаптарына сәйкес көп адамды бір жерге жинауға болмайды. Опера әншілері бір-екі адамнан жаттыға алса, хор әншілері толық құраммен ән айтуы керек. Сондықтан олар әлі жұмысқа шыға қойған жоқ. Қалған қызметкерлеріміз еңбек етуде. Оперы по одному в классе по два быть, то у артистов хора это невозможно было. Вот одно из таких оригинальных, я считаю. Менің ойымша, ең қызықты жобалардың бірі ұлы ақын Абайдың 175 жылдығына арналған әуесқой әншілер байқауы болды. Қатысушылардың жас мөлшері 6-дан 70-ке дейін. Осыдан 79 жыл бұрын ашылған театрдың бағыты да, репертуарда классикалық үлгіде екені белгілі. Ал байқау заманауи бағытта өтті. Негізі жоба кімнің бастамасы болды? Молодые привлеклись, там же у вас от 6 лет до 70 участники. Вот как это пришла идея? Дело в том, что мы же Абайдың 175 жылдығына арналған үлкен фестиваль өткізу карантиннен бұрын жоспарланған іс шаралардың бірі болатын. Посвящённый 175-летию Абая. Оның аясында Түрксой халықаралық ұйымның солистерінің қатысуымен кәсіби әншілер сайысы өту керек болған. Бұл шаралар Абайдың мерейтойына арналған ауқымды бағдарлама аясында өтеді деп жоспарлағанбыз. Пандемияға байланысты байқауды өткізе алмағандықтан оның бағыты мен мақсатын сәл өзгертуді ұйғардық. Сайысқа әуесқой әншілердің қатысқаны жөн деп таптық. Жалпы әуесқой әнші деген кім? Олар опера не филармония әншілері, концерттік ұйымдардың вокалистері емес. Тек табиғи дауысы, туа біткен дарыны бар, сахнада өзін ұстай білетін қарапайым адамдар ғана қатысты. Біздің мақсатымыз Абай Құнанбайұлының мұрасы арқылы қазақ әндерін танытып, тағы бір еске алу, сонымен қатар талантты әншілерді табу болды. Менің ойымша байқау ойдағыдай өтті. Қатысушылар көп болды. Жеңімпаздардың арасында балалар да бар. Алматылық ұлбаланың театр әртістеріне, опера орындаушыларына ұнағаны соншалық, келешекте жұлдызы жарқырайтын әнші болатынына сенімді екендерін айтты. Ол баланы мен де көрдім. Өте дарынды екен. Қатысушылардың бәрі де жоғары деңгейде өнер көрсетті. Әйтсе де арасынан ең дарындыларды ғана іріктеп алу керек болды. Жеңімпаздарды көрермендердің дауыс беруі арқылы анықтадық. Біздің шығармашылық топ лауреат атанбаған орындаушыларды қолдау үшін оларға театр атынан
жбату сыйлықтарын тарту етті. 40 адам театр атынан белгілі бір аталымдар бойынша мақтау қағаздар мен басқа да сыйлықтарға ие болды. Болашақта ерекше көзге түскен дарынды орындаушыларды театрымызға шақырғымыз келеді. Бұл қатысушылар үшін үлкен құрмет болары сөзсіз. Біз театрымызда жұмыс істейтін арты галереясымен бірге концерттер өткізіп тұрамыз. Болашақта сол концерттерге жеңіске жеткен музыкалық топтар мен жеке орындаушыларды шақыруды жоспарлап отырмыз. Сахнамызда дарынды әншілердің өнер көрсетуі біз үшін үлкен құрмет. Екінші және үшінші орынның жүлдегерлері де қатысуға келсе, тіптен жақсы болар еді. Концертте орындалатын әндерді бірге тыңдап, дайындаламыз. Оған тек уақыт керек. Кәсіби орындаушылармен бірге өнер көрсету әуесқой әншілер үшін таптырмас мүмкіндік. Әрине. Бұдан басқа тағы қандай жоспарларыңыз бар? Басқа нысандар ашылып жатқанымен, театр жақын арада жұмыс істей қоймайтын сыңайлы. Онлайн өткізуге болатын басқа да іс шаралар бар шығар? Бұрын онлайн өнер көрсету, қашықтан жұмыс істеу дегенді білгеніміз жоқ. Қазір қалыптасқан жағдайға бейімделіп, әрекет етіп жатырмыз. Мектеп оқушыларына арналған абонементтік жүйені сәл өзгерту жолдарын қарастырудамыз. Бұған дейін мектеп оқушылары абонементпен театрға келіп, операны тамашалай алатын. Әрбір қойылымның алдында дәріс оқылады. Енді осы абонементтік жүйені онлайн форматқа ауыстырсақ па деген ой бар. Айына бір рет мектеп оқушылары операны онлайн түрде тамашалап, өнертанушының дәрісін тыңдап, маңызды мағлұмат алар еді. Көрерменінен айрылған театрдың ғұмыры қысқа. Сондықтан біздің мақсатымыз әрбір көрерменді қызықтырып, сақтап қалу. Бұдан басқа да жобаларымыз бар. Жақында Мәскеудегі атақты опера әншісі Елена Образцова қорын ұйымдастырумен өткен ерекше шараға қатыстық. Онлайн түрде әріптестерімізбен байланысқа шығып, шеберлік сабақтарын өткіздік, дәрістер оқыдық. Өзімде Қазақстандағы театрлардың қазіргі жұмысы жайлы әңгімеледім. Өнер мен мәдениет салаларын дамыту аясында көптеген еуропалық және ресейлік қауымдастықтарға мүше болып ендік. Соның арқасында түрлі қызықты іс шараларға қатысу жоспарда бар. Қазір Қытай Жібек жолы қауымдастығына кіріп жатырмыз. Болашақта талай халықаралық жобаларға қатысып, шетелдік әріптестерімізбен тығыз байланыс орнатамыз деп сенгім келеді. Айтпақшы, шетелдік әртістер қалай жұмыс істеп жатыр? Карантин бәрімізді біріктіріп, жұмылуға түрткі болды. Посткеңестік елдердің өнер саласындағы кемшіліктері жайлы жақсы білеміз. Сондықтан бәріміз өзара қолдау көрсетіп, ақыл кеңесімізбен бөлісуге даярмыз. Ресейдің музыкалық театрлар қауымдастығына мүше болғандықтан, ол елдегі пандемия жағдайынан хабардармыз. Біздің елдегі ахуалда күрделі болды. Шығармашылық адамдары айналадағы қиындықтар жайлы көп ойлап, жүрегіне тым жақын қабылдауы мүмкін. Сол себепті бір-бірімізді қолдап, жұбату сөздерін айтуға тырысамыз. Ресейлік артистер карантин кезінде қалай жұмыс істеп, посткарантиндік кезеңнен қалай шығуға болатыны жайлы өз тәжірибесімен бөлісті. Ақпарат өте көп, тек соларды іріктеп, өзіңе қажеттісін, маңыздысын орынды пайдалана білу керек. И вы знаете, настолько интересно, у того изучишь, у другого посмотришь, у третьего посмотришь. Жанашырын көп болса, қорқудың қажеті жоқ. Е, өз ара қолдау жақсылыққа деген сенімді күшейтеді. Мемлекетте үлкен театрларға қол ұшын созды. Пандемия салдарынан шығынға батқанымыз белгілі. Сол шығынның 15%-ын мемлекет өтеп берді. Бұл біз үшін өте маңызды қолдау болды. Кейбір театрларға пайыздық үстемесі жоқ несиелер берілді. Екі жақтың арасындағы келісім шарт бойынша театр қарызға алған қаражатты толыққанды жұмыс істей бастаған уақыттан бастап төлейді. Айына екі рет театр қауымдастықтарының басшылары жиналып, өзекті мәселелерді талқылайды. Бізде әріптестерімізбен байланысты үзбейміз. Ресейлік қауымдастықтың төрағасы Георгий Саакян тәжірибелі маман болғанына қарамастан өте қарапайым адам. Барлық мәселені талқыға салып, бізден кеңес сұрап жатады. Әріптестердің, жастардың ой-пікірін білгісі келеді. Біз де көзқарасымызбен бөлісіп, ұсыныстарымызды ортаға саламыз. Түрлі қалалар мен мемлекеттердің өнер адамдары ортақ чатта бас қосып, мәселені шешуге атсалысады.
Ресей, Өзбекстан, Беларусь, және тағы да басқа елдердің артистермен тығыз жұмыс істейміз. Бөліп жару, алалау деген жоқ. Бұл біз үшін құрмет, әрі мақтаныш. Қазір өнер үшін қиын кезең болып тұр. Сондықтан бірлік пен ынтымақтастық өте қажет. Там из Узбекистана, из Белоруссии коллеги присутствуют. Өнердің құдіреттілігі деген осы шығар. Кез келген салада ашық бәсекелестік болуы керек. Ол заңды құбылыс. Алайда қазіргі жағдай күллі әлемдік өнер қауымдастығы үшін өте маңызды. Пандемия бүкіл әлемнің басына төнген қауіп. Сондықтан театрлар мен шығармашылық адамдары бірлесуді жөн санап отыр. Өнер мен мәдениеттің арқасында адамдардың үрейін сейілтіп, санасын оятуға болады. Рухани ләззат сыйлап, көңіл күйін көтере аламыз. Сұлулық пен шығармашылыққа талпынған адамның бойында жақсылыққа деген сенім күшейе түсері анық. Мәдениет және спорт министрлігі тығырықтан шығар жолды табуға тырысып, бізге қолдау көрсетуде. Посткарантиндік кезеңге біртіндеп шығу жоспарын әзірледі. Оған сәйкес, карантиннен кейінгі жұмысымыз 4 жоспар бойынша жүргізілмек. Кей мекемелерде 8 жоспарда бар екен. Біз 4-теумен шектелдік. Қашықтан жұмыс істеу, театрда ашу, көрерменді қайта тарту мәселелері талқыланды. Театр әртістермен әкімшіліктің жұмыс кестесі белгіленді. Егер коронавирустың екінші толқыны басталса, қайта жабылуымыз мүмкін. Бастысы – адам өмірі мен қауіпсіздігі. Оны да жақсы түсінеміз. Жұмыс жоспары дайын екен. Енді қаржы мәселесін қарастырып жатырмыз. Жұмыс тоқтап қалғандықтан табыста жоқ. Карантин аяқталып, театр есігі айқара ашылғанымен қанша көрерменнің келетіні белгісіз. Мүлде кірсіз қалуымыз мүмкін. Оның үстіне бұрынғыдай залды көрерменге толтыруға рұқсат жоқ. Ереже бойынша көрерменді шахмат тәртібімен отырғызу керек. Әлеуметтік арақашықтықты сақтау қажет. Яғни зал жартылай ғана толады деген сөз. Театр билетінің бағасы онсыз да төмен. Көрерменіміз аз болса, табыста жоқ. Билет бағасы оның өзіндік құнының 2%-ын ғана құрайды. Ең арзан билеттің бағасы 500-600 теңге болса, ең қымбаты 1500 теңге. Осыдан ақ есептей беріңіз. Шынымен де бағасы арзан. Тұмыда елдері бойынша, Қазақстанда театр билетінің бағасы ең төмен саналады. Мәскеулік театрлар билеттерінің бағасы бәріне бірдей қол жетімді емес. Театр есепшілері көрермендерді 2 метр қашықтықты сақтап, шахматты тәртіппен отырғызудан табатын табыс сомасын шамалап шығарды. Зал аумағының белгілі бір шаршы метрін ғана толтыра алады екен біз. Осындай қиындықтарға қарамастан жұмыс істеуге әзірміз. Бұның бәрі уақытша екенін білеміз. Мемлекет тарапынан да үлкен қолдау бар. Толғандырған мәселелердің бәрінен хабардар. Театрға келген қонақтар мен әртістердің қауіпсіздігі жайлы ойлай келе, арнайы қорғаныс қақпасын сатып алуды ұйғардық. Бірақ оның бағасы тым қымбат. Театрда ондай қаржы жоқ. Сол себепті мемлекеттен қосымша қаражат бөлуді сұрап отырмыз. Ондай қақпалар терроршылардан да қорғануға мүмкіндік береді. Мәселен, ресейлік театрларда электронды тепловизорлар орнатылып жатыр. Оның көмегімен адамның дене қызуын анықтауға болады. Осылайша, қауіпті дерттің көпшілікке тарап кетпеуінің алдын алуға болады. Бізге де осындай құралдар қажет. Болашақта еліміздегі барлық театрларда осындай арнайы қорғаныс құралдары орнатылады деп сенгім келеді. Әрине, көрерменнің аз болуы алаңдатарлық мәселе. Алайда театрдың аты театр. Залда тек жалғыз көрермен болса да, артистер сахнаға шығып өнер көрсетеді. Бірнеше ғасырлық тарихы бар өнер ордасының ғұмыры ұзақ болады. Оған күмәніміз жоқ. Біз үшін бастысы көрермен махаббаты мен қолдауы. Театр онсыз өмір сүре алмас. Өнер сүйер қауым театрды сағынады. Сізге келіп жатқан хаттар соған дәлел. Рас айтасыз. Көрерменді көзбе-көз көрмесек те олардың шынайы қошеметі мен ыстық ықыласын сезіп біліп отырмыз. Онлайн түрінде жүзеге асырған жобаларымыздан кейін көп хаттар келеді. Жылы сөз қанат бітіріп, жігер сыйлайды. Өзіміздің қажет екенімізді түсінеміз. Көрермен қолдаса болды. Сахнаға шығып, еңбек етуге дайынбыз. Бұл біздің парызымыз. Бүгінгі сұхбат жанашырлық пен қолдаудың қаншалықты маңызды екенін тағы бір мәрте дәлелдеп берді. Қиындыққа қарамастан өнер жолында еңбек етіп жатырсыздар. Сол үшін мың да бір рахмет, Аяжекен қызы. Сізге де рахмет. Келесі кездескенше.